Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының тұрғындары наразылыққа шықты. Ауылдағы базарды сот орындаушылары күштеп көшірмекші. Соңғы 3 жылдан бері санитар мамандармен дауласып келе жатқан базардағылар біздің телеарнаға хабарласты. Тілшіміз Мөлдір Қожахметова екі жақтың дәйектерін тыңдап көрді. Мен еш жақада кетпейм. Мені қасым сотпен итесе. Жиналған жұрттың бұлайша ашынуына себеп бар. 20 жылдан бері осы базардан күнделікті нан пұлын тауып келген олар жуырда далада қалуы мүмкін. Ең қиыны, егер нысан жабылса, ұзын сан 200-ге жуық саудагер нәпақасынан қағылмақ. Акиматтан, постсоветтен келіп бізді мазаламаса екен дейміз, сұрайтынымыз. Бүгін санитарный емес күні, санитарный ден дегізіріп қойып, милицияларды жан жаққа қойып қойып бізді мазалап. Біз базар болмаса қалай аламыз, өкімет берсін бізге ақша. Біз базарға қойып үйімізде отырайық. Ал санитар мамандар базарда тазалық талаптарының өрескел бұзылғандығын айтып отыр. Сондықтан 3 жыл бұрын оның жұмысын сот арқылы тоқтатқан, бірақ базар жұмысы доғарылмаған. Керісінше қожайын өз бетінше нысанды жаңартқан деп отыр. Бұзу актісі осы құзырлы органдармен келісілмей, жасалмай бұзылып, қазіргі бүгінгі күнде жаңадан орнына базар тұрғызған. Сумен, канализациямен қамтамасыз етілу және тазалық жағдайын оңтайландыру, соған талаптар қойылған. Бірақ базар басшылығы бұл талаптармен келіспейді, кемшіліктерді түзеттік. Сонда да санипет мамандар бізге себепсіз шүйлігіп отыр деп сотқа қайта шағымдан жатыр. Біз одың қойған талаптарын бәрін орындадық. Сол жөнінде мынау аудандық сеске қатынас бердік. Бара одың ешқандай нәтиже болып отқан жоқ. 2011, 2012, 2013-терге осы базар жабуға дейін келтіріп отқаны сол басазыққа тіреледі. Ал жергілікті билік өкілдері базардағылардың базынасына бас ауыртпайтын секілді мән жайды білмек болып едік, ауырып тұрмын деп кете барды. Ал жуырда сот орындаушылар халықты күштеп көшірмекші, бірақ нәпақасын осы жерден тауып отырған саудагерлер қуса да кетпейміз деп бекініп отыр. Базар жабылса қанша адам жұмыссыз болады? Әр адам артында 5 бала бар, 10 бала бар. Ол осыдан күн көріп отқан адам бар. Кредитін төлейді, налогын төлейді бұл халық. Қазір сот шешіміне наразы базар басшысы қайта шағымданып жатыр. Алайда ол өзгеріссіз қалса, жүздеген адам жұмысынан айырылмақ. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылорда облысынан.